Ассалаумағалейкум жігіттер. Камера 50. Қазір мынандай клиент келіп отыр. Рульді стук мелкий кочкаларда. Стук рейк сияқты, бірақ рейкінікі емес. Рулевой колонканың астында стук. Соны қазір устранять етеміз. Жаңа камерамызды бұздық. Камераларда 50-ден бастап говор емес, эурбот, электроусилитель руля. Соның қосындысының екеуінің рулевой колонкамен қосылған жерінде мынандай демпфер дейтін не болады, жұмсартып тұратын. Соның ортасында жасыл үгіліп қалған резинкасының салдарынан банағы неприятный дауыстар шығып тұрады. Бұны шама келсе, кімде сондай дыбыстар бар, шама келсе, көп созбай ауыстырып тастаған жақсы болады. Себебі мына темірмен, мына темірдің ортасында выработка пайда болып, банағы стоктардан ертең мына резинканың өзі көмектеспей қалуы мүмкін болады. Кімде сондай проблемалар болады, қазір стук болса, сондай неприятный дыбыстар болса, ходовкасын бәрін қаратып, элексін қаратып, бәрі нормальный болып шығып, бірақ та әлде де сол стук кетпеген болса, хабарлассаңыздар болады. Жұмысымен, материалымен барлығы 20 000 теңгеге ауыстырып беремін. Қазір бәрін жинап болғаннан кейін результатын көрсететін боламын. Так, міне ауыстырдық жұмысынан кейін.